Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың еліміздегі дене шынықтыру спортты дамытуға бағытталған 2001-2005 жылдарға арналған бағдарламасының жарлығы негізінде Жамбыл облысында 2004 жылдың 26 желтоқсанында олимпиадалық деңгейдегі спортшыларды даярлау мақсатында облыстық мамандандырылған дарынды спорттағы балаларға арналған мектеп-интернат ашылған болатын. Армысыз ағайын, эфирде Жамбыл спорт бағдарламасы. Бүгінгі біздің хабарымызда осы мектеп-интернаттың тыныс-тіршілігі жайында толығырақ айтатын боламыз. Мектеп-интернат оқу-тәрбие үрдісінде инновациялық құрылымды енгізу арқылы білім мен спортты қатар алып жүретін. Қазіргі заманға сай интеллектуалдық даму өте жоғары дені сау елінің даңқын арттырып, спорттың ең биік шыңынан көрінетін саналы азамат тәрбиелеуді көздейді. Мектеп-интернат 2004 жылы декабрь айында ашылған. Содан бері қарай ең басында енді спорттың 5 түрінен 80 адам болатын басында. Енді қазіргі заман, қазіргі кезде 2017 жылы биыл яғни спорттың 9 түрі бала саны 202 балаға жетіп отыр. Жылдан жылға біз бала санын қосып ұлғайтып, қазіргі таңда 200 балаға жеткіздіген былай айтқанда. Спорттың жаңа түрлері ашылып жатыр бізде. Ауыр атлетика, самбо күресі деп жатыр, қазақ күресі деп жатыр. Қазіргі өте жақсы дамып келе жатқан, қарқынды дамып келе жатқан спорттың түрі ол өзіміздің қазақ күресі, ұлттық спорт түрі. Жетістігіміз де жоқ емес, жетістігіміз де бар. Жас Барыс турнирін ұтып жатқан балаларымыз, өзіміздің түлектеріміз де Жақып Дәулетхан, Жақып Шыңғысхан, Айтбек Айбол деп жатыр, Ербол Абай деп жатыр, Қазақстан Барысына қатысып жүлделі орынға ие болып жатқан балалар өзіміздің түлектеріміз. Мектеп-интернатқа оқушыларды жылына екі рет іріктеу арқылы қабылдаймыз. Ол біреуі жаз айында, тамыз айында қабылдаймыз. 5 бағытта іріктеледі балалар. Ол жаңағы жалпы физикалық дайындығы, арнайы физикалық дайындығы, білімі, тәртібі, психологиясы. Осындай 5 бағытта балаларды қабылдаймыз. Іріктеуден өткен балаларды ғана біз қабылдаймыз. Мектеп-интернатының материалдық-техникалық базасы қазіргі заманға сай білім берудің жаңа технологиялық бағыттағы құралдарымен жабдықталған. Бір спорт кешені, тренажер залдары, ринг, жаттығу залдары, гигиеналық бөлме, футболға арналған 3 алаң бар. Мектеп-интернат тәрбиеленушілеріне оқып, білім алу үшін барлық жағдай жасалған. Жатақхана үй тұрмысы жағдайына сәйкестендіріліп жабдықталған. Сондай-ақ арнайы массаж жасайтын соңғы үлгідегі бөлме де бар. Биылға қабылдау жұмыстары жүргізіліп қойды. Ендігі кезеңде қыс айында болады. Екінші кезең қыс айында, қаңтар айында іріктейміз. Осы түскен балаларды декабрь айына шейін, желтоқсан айына шейін біз жарыстарына апарамыз, қатыстырамыз. Сол уақытта жүлделі орынға ие болған балаларды алып қаламыз да, жүлделі орынға ілінемеген спортшылардың орнын жаңадан келген балалармен ауыстырып, сонда іріктеу, қайта іріктеу мақсатында оқу жаттығу жиынын өткізіп, біз орынды толтырып отырамыз жылына екі рет. Енді спорт мектеп-интернаты алғашқы әкімшілік корпусынан тұрады, одан кейін оқу ғимараты, спорт залдарымыз бар, сауықтыру орталығымыз бар, балаларға арналған кинотеатр дейміз, актовый залымыз, музей, мұражайымыз бар. Сондықтан да ИЗА студия деп жатыр. Бұл жылдары балалардың толыққанды аптасына дайындалып, енді үйде жүргендей балалар өз өзін сезініп, былай айтқанда алдағы келе жатқан жарыстарына еркін толыққанды дайындалуға барлық жағдай жасалынған. Мұндағы тәрбиеленушілер үшін жыл ауысымдарына қарай сапалы спорттық киімдермен тегін қамтамасыз етіледі. 4 мезгіл тамақ, қысы жазы жемістер, витаминдер беріледі. Асхана 1500 адамды тамақпен қамтамасыз ететіндей қуатты тоқ пештермен де жабдықталған. Саламатсыздар ма? Әр спортшы үшін ауыр жаттығудан кейін осындай қуанышпен Алтынай апайдың тәтті тамағын жеуге асығады. Себебі ас адамның арқауы дейді. Әсіресе ауыр жаттығудан кейін құнарлы тамақпен қоректену ол әрбір спортшы үшін, жалпы адам үшін өте керек. Алтынай апай, бүгін мәзірде бізде не? Мәзірде бізде құрт сорпа, компот, нан, және қара құмық. Жақсы. Енді бұл жерде негізінен жаңағы
көкөністер өте маңызды шығар спортшылар үшін. Мұнда барлығы құнарлы тамақ. Бірақ құнарлы дегенде күнделікті біздің тұтынатын майлы тағамдар емес, бұл жақта диета қатаң сақталуы тиіс. Мәзірімізде бізде не бар? Балғын көкөністен жасалған салат, бірінші екінші тағам, сорпа міндетті түрде, айран, компот, одан кейін көкөніс жеміс-жидектер. Бұл аталмыш спорт мектеп интернатында осалдар оқымайды. Бұл белгілі, спорттың 9 түрі бойынша осындағылар жаттығады, және де 6-шы сыныптан кейін қабылдана бастайды, бірақ жайғана емес, 5 сатылы ең қиын сынақтан өтуі тиіс. Сондықтан да мыңнан тұлпар жүзден жүйрігі ғана дәл осы спорт мектеп интернатында оқуға мүмкіндік алады. Рахмет, Ереке. Енді мұнда созуға көп уақыт жоқ, шыңдалып, олимп шыңын бағындырам, елімнің көк байрағын желбіретем дегендер үшін жаттығуды үзуге болмайды. Мен қазір екінші қолғанымда бар. Дәл қазір мен қасымда Ахмет Ереке, дәл осы спорт мектеп интернатының спорт жөніндегі директорының орынбасары. Енді айтыңызшы, спортшылар үшін қазір барлық жағдай жасалған. Оның ішінде осы екі жаңа спорт кешені жайында айта өтіңізші, қашан ашылды, қашан пайдалануға берілді бұл? Бұл 2013 жылы шілде айында қолданысқа берілген. Бұнда спорттың қазіргі тұрған бокс залында бокс бар. Екі спорт залдың ішінде үш спорт түрінен бөлінген әр спорт залы. Бұл спорт залда бізде грек-рим күресі және бокс үстінде екінші этажында балалардың демалыс кезінде өз-өзін шынықтыру тренажерный зал дейміз, сондаймыз бар. Келесі спорт залында бізде таэквондо, еркін күрес, астында жеңіл атлетика, ауыр атлетика спорт түрі орналасқан үшін. Бұл спорт залында барлық жағдай жасалған, өзінің санузелі бар, душевой болып балаларға арналған, қыздардікі бөлек, ұлдардікі бөлек дегенде. Тек қана балаларға бұл жерде шынығу керек, дайындалу керек, спорттың биіктігінен көріну керек. Байсыздан кезде әркім өз өзін көрсетіп шыңдау керек, дұрыс айтасың. Көп рахмет. Жақсы, біз көп әңгімелесіп жаттығуға кірісу керек секілді. Осы спорт саласында 20 жылда стажым бар. Жұмыс істеп жатқанымда тренер болып, жаттықтырушы болып, Жамбыл облысындағы жаттықтырушысымын. Осы ШВСМ-де жұмыс істеймін, жоғарғы спорт шеберлік мектебінде, интернатта да жұмыс істеймін. Жұмыс жасаймын, осы интернаттың қыздарын өсіріп, жаттықтырып, ары қарай жоғарғы спорт шеберлік мектебіне ауыстырдым. Біздің Жамбылдың қыздары қалай әке? Жалпы жақсы десем де болады. Самбо, дзюдодан жақсы көрсеткіштер бар. Азиядан, әлемнен орынға ілігіп отырған қыздарымыз бар. Осы интернаттың түлегінен Сүлеймен Айнұр бізде самбодан орын алған әлем чемпионатында жүлдегер болған. Қажу Айзинат жүлде күресінен Азия чемпионатында жүлдеге мінген бірнеше дүркін жеңімпазы Қазақстанның. Мұратәлі әйгерім Қазақстанның бірнеше дүркін жеңімпазы. Жастар, жасөспірімдер арасында олардың жоғарғы оқуда. Сонымен қатар шығармашылықпен айналысам деушілерге арналған бейнелеу үйірмесі де жұмыс істейді. Бейнелеу студиясында сурет салуға бейімді балалар аптасына екі рет арнайы жабдықталған кабинетте сурет салу үйірмесіне қатысады. Бұл жас жеткіншектерді жан-жақты дамытуға, үлес қосуға бағытталған. Рухани мәдени мұраларды тәрбие үрдісіне енгізу арқылы жас ұрпақты адамгершілікке, отанды, ұлтты сүюге, табиғатты аялауға, тәрбиелеу мақсатында бұрынғы қазақ халқының руханиятының бастауларын көрсететін 4 бөлімді мұражай бар. Сонымен қатар түрлі іс-шаралар мен мерекелік жиындарға арналған залда бар.
Аталмыш оқу ордасы алғаш ашылған жылы тек қана 80 бала қабылданса, дәл қазір мұнда 200 бала өз білімін жетілдіріп, тәлім тәрбие алуда. Алдағы уақытта бұл көрсеткішті 500-ге дейін көтеру жоспарда бар екен, себебі оған мемлекеттен жасалып жатқан мүмкіндік жеткілікті. Дәл қазір өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай, мен осы мектеп-интернаттың музейінде тұрмын. Мұнда кешегі тарих пен бүгінгі жетістіктерінің естеліктері көздің қарашығындай сақтаулы. Аз уақыт ішінде осынан түлеп шыққан талай тарландар еліміздің көк байрағын талай байрақты бәсекелерде желбіретіп үлгерді. Ауылдағы тренеріміз 2006 жылы Аманғайзыұлы Ерсін деген. Осы интернат алып келді. Берік Тоқсанбаев ағайымызға, Ани Назымбеков ағайымызға осы жаққа келіп тапсырды. Осы жерде келіп осы мектептің директоры Манарбек Ержанұлы Айдаров ағай осы жерге әкеп түсірді бізді. Сол кісі қабылдап алды. Сол 2 жылдан кейін 2008 жылы балалар ойындар Азия чемпионаты болады Якутияда. Сонда жеңімпаз атандым. Ағайым сол 2 жылда дайындап Азия тұғырына шығарды, сөйтіп жеңімпаз болдым. Енді ағайларға айтатын үлкен рахмет, осындай дәрежеге жетіп әлі де осы саладамыз. Бұл интернатта осы интернаттың ағайлар шақыртып, осы интернатқа түсуге себеп болған ағайлар, сол кісілер шақыртты. Осы интернатта 7-ші класстан бері оқып келатын. Қазір 11-ші класстың түлегімін. Осы уақыт аралығында қандай ең үлкен жетістіктерің қандай болды? Ең үлкен жетістіктерім чемпион Қазақстан. Көптеген турнирлерді өтіп келатырмын. Бұдан да көптеген жетістіктерге жеттім деп ойлаймын. Ең үлкен халықаралық қандай болды? Халықаралыққа қатыстың ба? Халықаралыққа қатыстым. Қазір самбо күресінен әлем чемпионатына дайындалып отырмын. 2000 жылым өз спортпен айналысқан 8 жыл уақыт болды. Сол спортпен айналысқалы бірталай турнир ұттым. Аллаға шүкір, сол Қазақстанды 2 рет ұттым. Енді алда жарыстарға дайындалып отырмын. Енді Қазақстан чемпионаттары бар, Қазақстан олимпиадалары бар, соларға дайындаламыз. Юношеский жарыстар. Аз ғана уақыт ішінде бұл оқу ордасынан шыққан шәкірттер талай рет әлемдік ареналарда ұлтымыздың мәртебесін ұлықтап, мемлекетіміздің көк байрағын көтеріп, әнұранын ойнатты.